Семинарға облыс аудандарынан 130-ға жуық ауыл шаруашылық құрылымдары, облыстық басқармалар және қаржы институттары басшылары жиналды. Қатысушылар алдымен Алманов шаруа қожалығына барды. Қожалық иесі Данияр Алманов бау-бақша өнімдері мен көкөністер өсірет, жеке жылыжай ашу жоспарында бар. Бүгін Ақтөбе қаласының аумағында 50 шақты шаруа қожалықтар көкөністің өсірумен айналысып жатыр. Әрине ол өте қиын еңбек, дегенмен оған қарамастан кісілер өз еңбегін, өз терінін көріп, нәтижесін өсіріп жатыр. Қазір біздер Алманы шаруа қожалықта тұрмыз. Дамудан несие алып, жылыжайды салып жатыр. Бір гектарға әлдеде жоспары бар, екінші гектар салуға. Пригородный қожалығы тұрақтандыру қорына картоп және көкөністер жеткізетін негізгі шаһардағы ірі құрылымдардың бірі. Биыл шаруалар 240 гектар алқапқа картоп отырғызды. Бұдан өзге пияз, сәбіз, орам жапырақ, шомыр және өзге дақылдарды екті. Алқапты суару үшін арнайы суару жүйесі жұмыс істейді. Пока еще можно говорить об урожае. Ну, выходим приблизительно на те результаты, которые мы планировали. Барлығы біз ойлағандай болып жатыр. Көздеген мақсатымызға қол жеткіземіз деп ойлаймын. Қожалық бүгінде көкөніс сақтау қоймасын тұрғызып жатыр. Биыл пайдалануға беріледі. Қазір меншікте бар 6250 тонналық қоймаға 3000 қосылса, 9250 тонна қойма болмақ. Нан қожалығы өсімдік шаруашылығы және мал шаруашылығы саласын белсенді дамытуда. 2017 жылы фермерлер 62 миллион теңге несие алып, 100 бас асыл тұқымды мал сатып алып, сүт фермасын ашты. Шаруашылық тары мен жемшөп дақылдарын өсіреді. Суару жүйесін тыңғылықты құру жоспарда бар. Егін шаруашылығы 2010 жылдан бір жәнемесіп атып тарымен. Тарыға реализацияға бізде проблем жоқ. 2016 жылы 38 центнерден алдым. 2016 жылы ұлызы жамбырда болды, басқа жерде келді. 38 центнерден алдым қала бойынша. Біз 2012-13 жылдар магазиндерге кәдімгі тарын фасават етіп шығардық. КХ-ның атында бүкіл торговый бірге шығардық қалада. Одан кейін бір-екі жыл шығардық, одан шығармадық. Сұраныс бар негізі. Сұраныс бар, иә. Ал Мәртөк ауданындағы Милкер шаруа қожалығы жоңышқа өсіру, оны сақтау және түйіршіктеу жобасын жүзеге асыруда. Мал азығын дайындау зауытының құрылысына 2,5 миллиард теңге бөлінген. Оның 15% компанияның жеке қаражаты болса, 85% аграрлық несие корпорациясы арқылы қарызға алынған. Биыл диқандар жалпы алаңы 1,5 гектардан асатын жерге жоңышқа мен жүгері отырғызды. 12 валеятты суару техникасын сатып алыпты. Сейчас идет строительство площадки для гранулирования. Қазір жоңышқа түйіршіктерін дайындау үшін алаң құрылысы жүргізіліп жатыр. Осы жоба аясында немістің Каль компаниясының техникасы сатып алынды. Жобаның қуаттылығы жылына 16600 тонна, 10000 тонна түйіршіктелген жоңышқа, 4000 жоңышқа шөбі және 2600 тоннасы жүгері дәні. Қыркүйек айында жобаны аяқтаймыз. Учаскенің құрылысы қыркүйекте аяқталып, жыл соңына қарай өндіріс іске қосылады деп жоспарлануда. Проект рассчитан полностью на реализацию готовой продукции. Оно, будем исходить из того, что вы на внутренний рынок будете? Или же, часть будет на внутренний рынок, да. Вот сено люцерну мы планируем на внутренний рынок продавать, гранулированную люцерну на экспорт. На сегодняшний день уже много есть покупателей из Китая, звонит без конца. Но уже сраунспар. Сраунспар, да. С Европой предварительно договоренности. Тағы бір айтып өтерлігі, валей суару машиналары Радагро серіктестігінің алқаптарына орнатылған. Семинарға қатысушылар суару жүйелері қолданылатын жүгері егетін қожалықта болды. Биыл 350 гектар жеріне арпа орналастырдық. 534 гектар жерге судан шөбін, 184 гектар жерге күздік бидай, и мына 81 гектар жерге суармалы жерге кукурузу. Өнімдер өсімдік шаруашылығы өзіміздің шаруашылыққа жаңағы мал азығына міне кукурузларды дайындаймыз. Ауысқан сатамыз. Семинар барысында көкөніс өндірісі, мал азығы және мал шаруашылығын дамытудың өзекті мәселелері талқыланды. Өңір басшысы салаға мемлекет тарапынан үлкен көңіл бөлініп жатқандығын алға тартты. Биыл тек мал шаруашылығын дамытуға 5,5 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Шаруаларға өнім экспортын ұлғайту міндеті қойылған. Жоспарланған 4000 тонна сиыр етінің 2000 тоннасы бүгінгі күнге дейін экспортқа шығарылды. Осы жылы суармалы жердің жалпы ауданы 30 мың гектарды құрайды. Ал 2020 жылы көрсеткіштер тағы 10 мыңға өседі. Енді асыл тұқымды мал сатып алу ол енді бір жолы болса, сол малды асылдандыру жұмыстарын оны жандандыру керек. Мына сүт өнімдерін мына импортын азайту мақсатында осы әр аудандарда мен айтып отырмыз ғой, сүт өңдеу жұмыстарын жолға қою керек. Мен байқаған шаруа қожалықтар көптеген қызығушылық бар. Осы сүт өнімдерін өткізу, мал өнімдерін өткізу, соның ішінде енді
енді әсіресе үлкен жолдардың бойында орналасқандарға жеңілдеу, енді ол енді жаңағы тіпті жайтылдыр ана Өзбекстан болсын, Ресей болсын кетіп жатқан өнімдер бар. Оған бір жағынан қуанасың, себебі сіздер пайда көріп жатсыңдар. Бірақ екінші жағынан біз өзіміздің де жағдайымызды ұмытпауымыз керек. Көшпелі семинар негізінен салалардағы проблемалық мәселелерді анықтау және шаруалар арасында тәжірибе алмасу мақсатында ұйымдастырылды. Жиында сөз алғандар цифрландыру қағидаттарына негізделген ауыл шаруашылығы саласында жаңа технологияларды ұсынды. Мәселен, Актеп шаруа қожалығы сиырларды жасанды ұрықтандыру тәжірибесін құруды және жетекші еуропалық және шетелдік компаниялардың тәжірибесі негізінде генетика бағытын белсенді дамытуды жоспарлап отыр. Ал Қобда ауданында бүгінде 129 шаруа қожалығы мал бағу айналысады. Алтауы асыл тұқымды шаруашылық. Өсімдік шаруашылығын дамытуда да қобдалықтардың үлесі зор. Өсімдік шаруашылығы айналысатын шаруашылықтар бүгінгі таңға жаңа технологияларын пайдаланып, егін алқабын әртараптандыру жұмыстарын жалғастыруда. Жалпы мынау 2019 жылы біз 40 мыңға жуық гектар егін шашылды. Жыл сайын 5 мың гектар көлемінде біз ұлғайтып отырмыз. Және шаруашылықтар тыңайтқыш пен гербицидтер қолдану көлемін арттыруда. Жалпы аудан тәуекел егіншілік аймағына жатады. Сондықтан соңғы жылдары шаруашылықтар суармалы жерлердің тиімдігін ескеріп, еңбек өнімділігін арттыруға жұмыс жасауда. Сондай-ақ аймақ басшысы және семинарға қатысушылар Мәртөк ауданы орталығында 1999 жылдан бері жұмыс жасап келе жатқан Мартук сүт серіктестігінің жұмысымен танысты. Қазір мұнда 36 адам жұмыс істейді. Ал өнімнің 4 түрі бар. Компания сүзбе мен фета ірімшігін қайта өңдеумен айналысады. Гүлбахыт Қайратқызы, Самат Қалекенов, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.